Құрматты көрермен, осы сәтке де келіп жеттік. Тағы да бүгін қосылайық жобасына келіп, өзінің бақытын дәл осы жерде тікелей эфирде іздейтін жан студияға шығуға дайын. Сіздер егер қарсы алсаңыздар, жақсылап қарсы алсаңыздар, біздің су жаңа қатысушымыз студияда. Келіңіз, қарсы алайық. Қол деп айтайық, иә? Салам алейкум. Хамрақұл, қалыңыз қалай? Жаңа жылыңызбен? Рахмет, сіздің де жаңа жылыңызбен. Иә, келіп қалған екенсіз, қадамыңыз құтты болсын. Рахмет. Иә. Хамрақұл, енді сізді бірі таниды, бірі танымайды, сондықтан тағы да бір мәрте сіз жайлы ақпарат болсын, жасыңыз. Алдымен ассалому алейкум барлықтарыңызға, жаңа жылдарыңызбен. Жасым 25-те, Шымкент тумасы, Түлкібас ауданы, Машат Шатқалы. Ұлт мәселесі, мама қазақ, папа өзбек. Жалпы. Бірақ әкем қанымен өзбекпін. Солай. Иә, енді бұл жерге болашақ жарыңызды деп қалған екенсіз, келіп талаптарыңызды айтсаңыз, нақты қандай қыз іздейсіз? Жалпы бұдан бұрын келгенде болмай қалды. Содан кейін неге бағым сынап көрмеске дедім. Агата, қалайсың, амансың ба? Бақыт бол. Салтанат, туған күніңмен. Сенің туған күніңе подарок болып келіп тұр. Жалпы талаптарым қарапайым. Ауылға келін бола алатын, яғни оңтүстікке келін бола алатын. Көп жерде бар ғой, север жақта мысалы оңтүстікке келін бола алмаймыз. Қағидалары ағзанда ерте тұру деген, оның бәрі жаңағыдай өздері шығарып алған көбінесе. Біздің үйде ондай жоқ. Ұлт мәселесі қызық емес. Жасы 18-ден 27-ге дейін, ажыраспаған, ләжі болса. Және де баласы болмаса, енді, еткені оны үйдің ең кішкентай болғаннан кейін, оны әкешем дұрыс қабылдай алмай қалу мүмкін де. Екі ағам бар, үйленген 85-87, мен өзім 95-ші жылым. 7-ші тамызда дүниеге келгем. Тағы да ең басты талаптардың бірі, ең басты қыздың әкешесі ажыраспаған болса екен. Өйткені менің атанам толық қанды қыздың атанасымен құда болса екен деймін. Бұл бір мен бұрын соңды естімеген талап. Не бар ғой, мақал бар ғой, шешесін көріп қызын ал деген. Содан кейін соған ойлана-ойлана сондай нәрсеге келдім шешімге. Толық қанды отбасынан болу керек, е? Иә, өйткені әкешім жаңа үйдің кішкентайсы болғаннан кейін сондай отбасымен құда болса екен деймін де. Ал егер енді құдай сақтасын, бірақ ажырасудан басқа да себептер бойынша үйдің бір кісі адамы болмай қалуы мүмкін, дүниеден өтіп кеткен болса, ол жағын қалай істейміз? Енді ол жағын үміткер кеп атса, әрине ол жағын сөйлескен соң мән жайды білгеннен кейін мүмкін әкешімен сөйлесіп бір мәнісіне келерміз. Бірақ талапта сол барды, өйткені келетін үміткер болса, соған дайын болса екен деймін. Айта кетсем бола ма? Шешесіне қарап қызын ал деп жатыр ғой, сонда ажырасқандардың қыздары сенің ойыңша жаман қыздар ма? Жоқ, мен бұл жерде шешесіне қарап қызын ал деп, мен сізге қазір айтып отқан сұрағыңызға тура вообще келмейді ол, дұрыс па? Неге? Мен, например, анам өте жақсы кісі. Ол ажырасқанына кінәлі ма? Жарайды, ажырасты, қателік жасады. Ажырасқан болса, значит, причина болады оған, дұрыс па? Енді причина екі жақтан да болады шығар, бір жақтан ғана емес. Мысалы, талаптарыңыз қарап отырам, 300 мың теңге айлық ой, бұл сіздің кәңкімке фантазиясыз ғой жүрген. Енді менің өзімнің талабым бар, бірақ енді бұл жерде ананы қатыстыруының керек жоқ деп ойлаймын. Күйеуіңіз сіздің айлығы 200 мың теңге сізге сай келмей ма? Жоқ, мен мотивация болсын деп 300 мыңды айттым. Причем тут 300 мың? Мен қазір бұл жерде ана туралы айтып жатырмын. Сіздің де талаптарыңыз сондай да? Мен өзім талабымда ажырасқан адамдардың шешесі жаман сияқты. Бұл жерде мен өзіме жаман сияқты. Мен бұл нәрсені айтқан жоқпын, шешесі жаңағы жаман деп. Сіз айтып қалдыңыз ғой, иә, шешесіне қарап қызын ал. Дұрыс, бұл мақал енді бұл үлкен нәрсе жатыр. Иә, ол керемет мақал, бірақ бұл жағдайда айтылатын мақал сияқты емес, өйткені өмірде түрлі жағдайлар болады, түрлі тағдырлар болады. Сіз қазір бұл сөзіңізбен біздің қатысушылардың қатарында отырған, енді тағдырдың
жағдайына байланысты толқанды емес отбасынан шыққан қыздарды ренжітіп алдыңыз. Міне, оның бірі Айгүлек көзіне жас алып та қалды. Бірі Мөлдір. Ассаламу алейкум, хамо брат. Уағалейкум ассалам. Жаңағында сөздеріңнен, талаптарыңнан қарашы, қыз жылатып отсын. Иә, әрине. Яқта тағы бір қыздың намысына тиіп отсын. Негізі олай дұрыс емес. Ол негізі, Ақтөре бауырым, ассаламу алейкум. Ол негізі мен бұл жерде ешкімнің намысына тиетін емес. Менен талаптарым сұрады. Мен талаптарымды ғана айттым, болды. Жаңағында айтып отсың ғой, жаңа шешесін көріп қызын ал деп, мынау дұрыс айтып отыр ғой, енді ол ажырасқан, ол ажырасқан шешелердің бәрі жаман емес қой, бауырым. Енді бес саусақ бірдей емес қой. Мен біреудің бетіне басып айтқан жоқпын. Ол сөз ғой ол. Дұрыс па? Ол кәдімгі айтылған сөз. Айгүлек, ренжіме, Мөлдір, ренжіме, если сіздерге тиісіп жатса, жаңағыдай намыстарыңа тиіп жатса, көңілді жаңа жасап жатсаңыздар. Мен именно бұл кісілерге айтқан жоқпын ғой, дұрыс па? Толыққанды отбасынан шықпаған қыздар қандай болады сонда? Сіз не үшін айттыңыз, соны басын ашып айтып кетіңізші. Например, мен ол кейін балалар қандай болатынын, ол разницасы жоқ еді. Мен толыққанды отбасынан шыққанмын. Бірақ ажырастым ғой бәрібір. Причем здесь это? Сіз менен сұрап жатсыз, не үшін айттыңыз деп, дұрыс па? Мен оны бағана айтып кеттім. Басын ашып айтып кетіңізші, неге именно соған сіз айтып тұрсыз? Кім? Бағана айттым сізге, өйткені үйден кішкентайсы болғаннан кейін әке шешем жаңа толыққанды семьямен не болса екен деп, құда болса екен деп. Құда болса екен. Иә. Хамо брат, бір айтып жіберші. Егер саған үйдегілерің тек қана өзбек қызын аласың десе, саған обидно ма? Жоқ. Мен ондай вообще ұстанбаймын, өйткені өзің былай қазақ қызы деп отырсың ба, или нацияға қарамайсың ба? Мен айттым, нация қарамаймын деп, өйткені қарасай, бауырым, мен анам қазақ, әкем өзбек. Ол екеуі үйленетін кезде қараған емес қой, дұрыс па? Жоқ, егер жаңа өзбек қызын ал десе. Ондай талап қоймайды маған. Үйдің кішкентайсымын, өзім шешімім, мен ол қызбен тұрамын. Мен ол қызды ұнатып неғып жатсам, әке шешеммен таныстырған кезде ол. Жәнна ханым, сөйлеп жүрсем бола ма? Қош келдің, хамо. Қош көрдік. Жалғыз менің емес, сен қаншама қыздың жүрегіне тиетін сөз айттың деп ойлаймын. Бұл нәрсе, Құдай сақтасын, сенің басыңа да еруі мүмкін. Сен не болатынын білмейсің, алдашы. Мен тыңда бірінші айтып алайын. Мен ең бір жобаға келген кезде Шымкенттің жігіттері келмесін дедім. Неге? Өйткені екінші жігітімнің ата-анасы дәл солай осы сөзді айтқан болатын маған ше. И маған ауыр тиген болатын. Сен қазір келіп отырсың да, қандай қыздар болсын, қазақ қыз болсын. Мысалы, мен өз пікірімді айтайын. Сен ақыр өзбек екенсің, өзбек қыздарды қабылда, болды. Ол сен шешесің. Сен намысқа тиіп отырсың қазір. Сен личностьқа кетпей қой, нация. Сен личностьқа кеткенде қара, менің де ата-анам мысалы. Сол үшін сен өйтіп артық сөйлеме, алда не болатынын білмейсің. Причем тұрды артық? Айгүлек, мен сенің бетіңе айттым ба? Сен мен демесең де қаншама халық көріп отыр. Айгүлек, сен өзіңнің қамрақыл рұқсат па? Бір мен мына жерде айтып отырсыңдар ғой, бұл жерде каждыйның өзінің талабы бар. Қандай қыз қандай әйел алады өзі біледі. Ол әке шешесі ажырасқан қаламайтын шығар, сондай қыз қалайтын шығар. Ешқайсысының осы талаптарына тиіспейді ғой. Жоқ, қарашы, ерасыл. Дұрыс жеткізе алмады ол просто. Кім кепіл олай болмауына? Сен не көз жасын тоқтата бересің, жылай бересің. Кім кепіл? Мен мысалы, мамам. Жоқ, мен талабымды айттым ғой, сен неге жылап отырсың? Осындай уақытта мысалы, мамам қайтыс болған кезде мен жетім. Қойшы, Айгүлек, менде әкем жоқ, енді қойшы оны. Жылай бермейміз ғой, оған дейін просто кішкене қойсашы, болды. Әр адамның өзінің талабы бар. Сонда үміткерлер мысалы, Құдай сақтасын, біреуінің анасы жоқ немесе әкесі жоқ бір қыз ғашық болып келіп қалса, оның талабы сондай. Әке шешесі ажырасқан қыз керек дейді. Айгүлек, айттым ғой, ондай болып келетін болса, біз сырласқаннан кейін ол. Қазір Диана ханым, кешіріңізші, бірақ дәл осындай сөздермен басқа да адамдардың, басқа жігіттерінде жаңа ойына түрткі болып отыр да осы нәрсе. Басқа жігіттер де солай ойлауы мүмкін. Сенің ойлау қабілетің соған жетіп тұрғаны. Мысалы, мына жігіт айтып отыр ғой, талаптар. Мен де мысалы мына жігіт емес, атым бар, сен мына қыз деп айтқан жоқпын. Хамо, менімен ерегіспей ақ қой, жарай ма? Ойбай, мына жерде екеуіне не болды деймін да, бірге прямойда отырып кәдімгі доссыңдар ғой екеуің, не болды екеуіңе? Әңгімені жіберіп отырады. Қашан айтады деп едің? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Дұрыс, Диана ханым, кейбір кезде ата аналар бар ғой, талап қой, толыққанды құда болғым келеді деп, может ата анасын айтқан и әкесінен сегініп еді. Бірақ сен кіре салып нәрде бар ғой, қыздарды тістеп нәрде ше, бірінші Агат кімге, Агатаға келіп, Агата қалай жұбы бар біріншіден. Агата мен бақыт тіледім, Нұрсұлтан. Керек емес, сен тесіп тиіп жатсың. Екіншіден Салтан, сен қандай подарксың? Айтшы, қай жерің подарк сенің? Ол өзі аралас жүргенде сондай ойындарым бар. Сен өйтіп келе салып, өзің тістеп бастадың, одан кейін қыздардан ұстадың. Бірақ қоя қойшы, мақұл, сенікі дұрыс. Сабыр жігіттер, бірінші күнін бұндай бір у-шуға айналдырмайық. Әлия ханым, Ержан. Нерде ше, жабылып ондай қажет жоқ деп ойлаймын. Қош келдің бауырым. Енді бұл жерде әркімнің өз талабы бар, бірақ ана мақалың бұл жерде орны жоқ еді бауырым ше. Әдемі айттың, талабың бар, бәріміздің талабымыз бар да. Мақал бұл жерде вообще қатысы жоқ. Және мына жерде кіре салып, жабылып, анда ақыл күйсініп, өйтіп қажет жоқ деп ойлаймын. Нұрсұлтан саған да қатысты. Өзі біледі. Әлия ханым. Ұмытпаймын мен. Сені ұмыттырып жіберермін.
енді мына айгөліктің өзі көңіл күйі болмай отқан шығар, мысалға менде әке-шешем жоқ. Бұл тағдыр да, кімнің әке-шешесі қашан өледі, кім қалай не болады. Бірақ мына жігіттің келгенін, жігіттер болсын, біздің қатысушылар жақтырмай отырған сияқты. Бірақ өзіңнен де бар да, кісіленіп, андай, мындай деп. Жарайды, жасыңыз үлкен. Мен артықтың айтып отқан жоқ сияқты. Онда тұрған не бар? Мысалы, әр адам келеді де, мысалы, маған әке-шешесі ажырасып қалған отбасыдан сондай шыққан қызды алғым келеді. Онда тұрған не жоқ? Жарайды, ол талабына ешкім қарсы еш нәрсе айтып отырған жоқ. Жай ғана бұл жерде Хамрақұл шешесіне қарап қызын ал дегеннен кейін ажырасқан мәселесі екен бірге байланыстырғаннан кейін ажырасқан аналардың қыздары дұрыс болмай қалуы мүмкін деген бір сұрақ белгісі пайда болды. Ол дұрыс емес қой. Кені қыз ата-аналары не істесе де оған жауап бере алмайды. Біздің қыздар. Просто енді мына жерге айтқым келді, бота деп озап. Бізде жарнама, қымбатты көрермен, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Жарнамадан оралдық. Еуразия бірінші арнасының тікелей эфирінде қосылайық жобасы. Бізде жаңа қатысушы Хамрақұл келіп қосылды, бірақ Хамрақұлдың қадамына біраз қатысушылар риза болмай қалды. Ал Асхаттың қолында белгі. Одан кейін жалғастыра жатармыз. Иә, жоғары көтерсеңіз. Аласұрған сезім. Хамрақұлдың бір талабы бір емес, бірнеше қыздың намысына тиіп кеткен тәрізді. Мен айтып кетсем болмыш? Агата. Қыздар ренжіп жатыр ғой, мына жақта көңіліне алып қалып ситуатор. Мен айтамын, не обращайте внимание, девочки. Просто осындай жеңіл ойлайтын, терең ойламайтын, узко мыслитын адамдардан просто бізді сақтасын. Мәғасқа. Диана ханым, мен сұрақ қойып жейінші Хамрақұлға. Хамрақұл, қош келдің. Қош көрдік. Мынандай сұрақ, егер қыздың әкесі өзінің әкесі болмаса, бірақ екінші әкесі болса, иә? Өз әкесінде. Өгей әкесі. Ол, иә, өгей әкесі, бірақ өз әкесінде. Ол толыққанды болып санала ма? Сенің ойыңша. Өз әкесі емес, бірақ өгей әкесі ма? Иә. Иә. Анасының екінші күйеуі. Мне кажется, да. Мен өз жағдайымды айта кетейін, иә? Мысалы, өз жағдайыңыздағы ма? Иә, менің өзімнің туған әкем. Өзіңіз қалай ойлайсыз жалпы? Ау? Өзіңіз қалай ойлайсыз? Толыққанды деп есептеймін, өйткені менің өзің екінші әкемді өз әкемдей сезінем. Сондықтан ол ондай жайтта я толыққанды есептеледі. Кейбір балдар. Жана ханым, рұқсат. Хамрақұл, сен бағана кірдің де, бір шулатып алдың да. Апірделіс или бір неде тұрш, или то ажыраспаған полноценный семьядан шыққан қыз, или ажырасқан екінші әкесімен үйленген деп. Мен ол, мен конкретно өзім күнде тұрмын по факту. Мен айтып отқан жоқпын ол екінші әкесімен. Қазір қыздарды да жылатып алдым, біз оларға түсіндіріп қойдық. Мен Ерасыл, қараш, мен ешқайсысына айтып отқан жоқпын, дұрыс па? Мен өз талабымды айттым, менен сұрады талаптарыңыз қандай деп. Болды, не алдың оны? Жоқ, енді сен қазір айтып отырсың ғой, мысалы, әкесімен ажырасқан, бірақ анасы екінші бір күйеуге шыққан, бірақ полноценный болып бола береді деп отырсың сен. Мен үйтіп айттым ба, Ерасыл? Иә, сен айтып отырсың. Жаңағы бәріміз естіп отырмыз. Жоқ, олай емес. Менен Зухра ханым сұрады, ол полноценный жата ма деп жаңағыдай толыққандыға. Мен одан кейін жауап бердім. Сен просто өзің 50-50 талабына нақты өзің біле алмай тұрған сияқтысың. Жоқ. Аслан. Кешке-сречке путаймын. Просто маған айтқаны жаңағыдай жата ма деп сұрақ қойды. Мен оған жауап бердім. Ол маған келе берсін тура сондай. Ондай нәрсе айтқан. Хамрақұл, қош келдің арамызға. Саған жаңа өзің талабыңды айтып отырсың ғой. Нақты талабыңды. Егер саған керемет үміткер келсе, әдемі сұлу қыз саған бірақ жарасады сенің табиғатыңа. Бірақ әке-шешесі ажырасқан. Бірақ сен жақсы көресің ғой. Жақсы көріп қалдың. Талабын сырып тастайсың білей, нақты сол талабында қаласың ба? Қалай, сен фантазияңда ма жалпы сондай қыз келді, мен жақсы көріп қалдым ба? Сен ғашып болып қалсаң, осы жерге эфирға келсе, саған бір керемет қыз келсе. Мен талабымда жаңағыдай қыз болсын, болды. Ал неге сіз өз талабыңызға қарсы келіп, әу баста үміткер болып шықтыңыз? Кім? Агата үміткер. Мен ол кезде ұнаттым, келдім, өз бағым сынадым. Болмады, кеттім. Басқа ештеңе болған жоқ. Не өзгерді? Өйткені қазір талап деп айтып отырсыз. Ол кезде де сіз енді Агатаны ұнатып, болашақ жарым деп келдіңіз. Жоқ, мен көрдім ғой, значит болмады. Мен түсіндім, содан кейін өзім талабым өзгерді деп отырмын ғой.
Міне, Диана ханым, просто мен не үшін айтып отқаным, ол нәрсені айтпақ қойыш деген, негіз бір кісілерге просто ауыр тиіп кетем ба дедім бе, соң үндеген жоқ болатын да. Бірақ Қамырақұл, сен өзің талабында нақты өзің не керек екен білмей отқан жігіт сияқсыңдар шын. Жоқ. Внимание жетпей отқан сияқты ғой. Өйткені сен өзіңде үміткер болып келдім, енді айтып отырсың, ұнаттым, жақсы көріп қалдым деп. Жоқ, Агата, мысалы қарашы, бір минут тұра тұрсыз. Тұра тұр, маған внимание жетпей отыр деп тұрсың ба, Құдайға шүкір, внимание жетеді, сен көңілге тиетін нәрсе айтқаннан кейін жалын. Мысалы айтайыншы, Айгүлек, енді сен Адиаланы өзіңе тартпасайшы. 5 секундтан кейін не болатынын білмейсің, сол үшін мына жерде көпірмей-ақ қой. Сен определить. Шалбар киіп жүрсің ба, айттың ба соны орында. Алдағы уақытта есіңде болсын, егер Назире келіп, Айгүлек сабыр, бір көшеде отырған жоқпыз ғой, көшеде тілі мен осы жерде бір жігіттердің арасындағы бір конфликті шешіп жатқан сияқтымыз да. Сабыр қыз болып қоя қойшы, бір мәрте өтініш. Нұрсұлтан? Құлап баратқан басынан тебуге Айгүлек негіз профессионал ғой былай айтқан кезде. Енді бауырым, рас қой, негізі талап ол бүйтіп қағида талап деп талапты емес қой былай айтқан. Мақұл, сонша келіп жатсың, керіліп жатсың, талап қой, сен не бере аласың үміткерге? Не беру керек? Не бере аласың? Не жұмыс істейсің? Не жұмыс істейсің? Сен оған мен саған бүйтіп жайып айтатын нәрсе. Ол үміткер білу керек қой саған кімге келетін, сен қай жеріңе қызығып немен айналысасың? Немен айналысасың, мақұл? Немен айналысасың? Үйің бар ма, жайың бар ма, машат қалып кетесің ба, Алматыда қаласың ба? Нұрсұлтан, если сен тыңдаған болсаң, мән беріп, мен айттым, біздің оңтүстікке келін бола алатын дедім үйге. Мен үйдің кішкентайысым дедім. Мен оны үйленіп алып алып жүрмеймін ана жақта, сүйінер емес қой. Ата-анасына қызметін жасасын, не істеймін мен? Енді қара, сен бағана айттың ғой, біздің үйде салт-дәстүр ұсталынбайды, андай дедің, а? Шымкенттегідей емес дедің, а? Айтқан сөзіңе. Мен Машатты білемін ғой, жақсы. Ой, сен Машат, мақұлым, сен Машат білесің. Мен Кершетастанмын. Түркібас ауданы, Машат Сайрам ауданға жатады. Кершетасты көп білмегеннен кейін Машат деп айтады, постоянно білетін шығарсың өзің. Кершетас Түркібас ауданы, Речкадан былай Машат уже. Енді бәріміз ол жақта қатты қарайды ғой, көршілері келіні не істеп жатыр, шай ішіп келейік, үйтіп кетейік, азанда тұрады, қатты қарайды ғой ол жақтарда. Өз кішкентай ауыл ғой. Машаттан шықпайсың. Кімнің не істеп жатқанын ол ауылда біледі ғой, Шымкент емес. Кому какая разница, мен болашақ әйелім ғой, өзім жауап беремін оған. Бейім болу керек. Азанда тұру керек. Алия ханым. Мен келін, жақсы келін ол азанда полигон тұрады ғой. Тұршы, тоқташ, өзіңді бас. Жаңа мына баланы бір жақтап, бір қатысу шығып алайық деп ем. Мен тура Диана ханым орында болғанда қабылдамай қоятын ем мына баланы ше. Сен не қыздарды да... Сіз қатысушы болып қабылданбайсыз, өйткені Алия ханым комиссиядан өткізбеді. Тыңдамай, та-та-та-та-та, не кісілік анау? Сіз алдымен жинал, есіңді жи, әдемілеп ортаға көру үшін. Алия ханым, сіздің жасыңызды құрметті отырмын мен, өйтіп шіли личностьқа кетпей ақ қойыңыз. Мен қыз баласы мен жұтқызып отырсам, мен сен бәрін жылатып алдың, балдармен ерегісіп отырсың, сен бір өзіңді бір керемет санап отырсың ғой. Бұлар да адам баласы ғой, енді жұлдыз емес қой, дұрыс па? Мен өзімдікін айтып отырмын. Сен не басылмай атсың, кешірім сұра да отыр кел. Мен не үшін кешірім сұраймын, мен талабымды айтқан үшін кешірім сұраймын. Алмаймын сен қатысушы бал, не істемекші? А, сіз шешесі ба? Айтады ғой, адам баласына билік берсең өзгереді деп, тура сондай екен. Жо, Диана ханым, мен Қамырақұл, біріншіден Алия ханым, біз бәріміз мына жерде отырдық та, неше айдан бері, неше апта. Жоқ, ақылдымын. 1045 рет ақылдымын. Мына жерде бірінші рет келіп қобал жып отқан шығар мүмкін. Мында отырып біріншіден осылай келіп шіреніп тоқтаңызшы. Ойбай. Алия ханым, микрофонсыз сөйлемеңізші, өтініш. Қолыңыз болсын. Не ғой? Мен қобал жоқ, мында қарашы. Мында отырдық бәріміз, Диана ханым. Рас қой, сөздің расы. Келіп талабымызды айттық. Бір екі аптадан кейін талап өзгерттік. Одан кейін тағы өзгерттік. Ұнатып қалса асырып тастаймыз дегендер де бар арамызда. Просто шатасып қалды, бір нәрсе болып қалды да. Вдруг та болашақта ауысады әлі. Рахмет, Темірлан. Асхат. Алхамо, қош келдің. Білген шығарсың, дайындалып келгенде шығар. Бір сұрағым бар. Басқа ештеме қызық емес. Қоятынымды білген шығарсың деймін да осы сұрақты. Екеуміз сыртта сөйлескен кезде Агата үшеуміз жайлы. Сол кезде мен саған нақты сұрақ қойған болатынмын, сен осы жерге қатысушы болып келгенсің, сен Агатаға келген емессің депші. Сол кезде сен маған айтқансың, маған ол мүлдем ол жерде отыру керек емес деп, жарайды талаптарың одан кейін өзгеріпті, тағы да не өзгерді осы жерге келуге, не себеп болды? Ол кезде мен действительно Агатаға келдім, барлығын жасадым, қолымнан келгенше, дұрыс па? Барлығына көндім, болмады, кеттім. Мен не істеймін, артынан жүгіре бермеймін ғой. Жаңа сен айтып қалдың да, билік берсе адам өзгереді екен депші. Билік қолап келдің бе? Мен билік қолап келдім дедім ба не? Жоқ. Алия ханым просто тұрып сені алмаймыз дейді да, сіз сол Алия ханым сөзі мына жаққа келді, билік алып қалды ма, сен сөйтіп ойлайсың ба? Жоқ, білмеймін, сізді сені алмаймыз дейді, сіз маған ешкім емес. Ол өзі темпераменті сондай да, темпераменті сондай, ол сөйтіп сөйлей береді. Мен де температурам осындай болады мақын. Жоқ, сен сөзі ол билік деп ойлайсың ба? Сен андай маған үйтіп указать етпей ақ қойыңыз. Просто сұрақ, Хамо, просто сұрақ. Осы орындықта отыру билік деп ойлайсың ба? Причем тут это? Жоқ. Жоқ, сен өзің айттың да просто.
Алмаймыз дейді. Жоқ, ойламайсың ғой. Билік емес, мен өз бағымды сынауға келдім, дұрыс па? Жанахан, Асхат, билік дейді ма? А сен отырып, мына жерде өз бағың сынап отырсың, че я недостоин, что? Билік дейді ма? Или сен че? Мәселе бұл жерде недостойнда емес. Мен сұрадым, не өзгерді сол моменттен, бүгінгі сенің келуіңе дейін, не өзгерді? Жо, енді дұрыс қой, мен келдім, бағым сынадым, болмады, кеттім, все, неғалып, қазбалап отырсың, қойшы. Негіз, Жанахан, үміткерден кейін қатысушы оған, мен де бармын, соза бер, мен Шәлихан сөз қойып, берем қолыңызды. Көресің да бағыңды, одан кейін үйде жатасың ойланады. Мен неге үміткер болып, мен неге қатысушы болмасқа? Любой адам ойына келеді. Келді, бағын сынады, кастингтен өтті, отыр. Асхат ода тұрған ішінәрсе жоқ деп ойлаймын. Болды, Нұрсұлтан, сен сияқты түсіндіріп берсе түсінемін ғой, рахмет. Жоқ, бұл жерде Асхаттың айтып отырған не ғой бұны? Жоқ, сен ештеңе айтқан жоқсың ғой, не өзгерді деп мен сұрадым. Сен ештеңе айтқан жоқсың, ол жай сұрақ болды. Просто хамоның талабы өзгерді деген сияқты айтты да, Асхат. Енді сен қазіргі айтып отырған талабыңды да өзгерту мүмкін ғой деген сияқтыға келтіріп отыр ғой, Асхат, дұрыс па? Иә. Ондайға келтіріп отырсың. Сен соған жауап бересің. Мен Ташкент тап. Қатысушы болып келмеймін дедің, иә? Далада тұрған кезде. Енді қатысушы болып келдің, талабыңды өзгертті. Мәселе Ташкент емес. Бұл анда қатысушы болып келесің ба деп ондай сұрақтар болған жоқ. Бұл конкретно біз Агата жайлы сөйлескенбіз. Неғып сен конкретно тап. Сонда Асхат өзі жауап берді. Жоқ, қозғамай қой. Конкретно сұрақ болған. Мен сұрадым сенен. Сен қатысушы болып келдің ғой, сен. Сен конкретно негізгі мақсатың басқа ма еді деп. Қойшы. Конкретно іштен айтқан жоқ. Сабыр, сабыр болды. Жігіттер, қыздар, осы. Тек қана сұрақ болды. Рас пікір сұрақ болып кеткен сияқты. Әлия ханым, енді сізге де бір айтарым, я, сіздің сөйлеу мәнеріңіз, осы сөзді қайталаудан мен де жалықпаймын, ерекше, темпераментіңіз өзгеше, бөлек адамсыз, ерек адамсыз, бірақ бұл жерге әр қайсыларыңыз әу баста мен мұқтаж жанмын, маған бір мүмкіндік беріңіздерші деп келген едіңіздер. Мен ойлаймын, Хамрақұлдың сіздерден ешбір жері кем емес. Біріншіден, дәл сіздер сияқты өзінің, я, бәлкім, біреуге қызық көрінетін талаптарын айтып отырған шығар. Бірақ бұл жерде барлық қатысушылардың мүмкіндіктері де, деңгейлері де бірдей. Сондықтан, осы студияға қатысушы болып келіп отыр екен, сіздерге өтініш, өздеріңіздей көріңіздер. Бұл жерде уақыт ешнәрсені шешпейді, біреуіңіз ерте, біреуіңіз кеш келіп жатырсыздар. Жанна хан, бірден айта қойыншы. Жаңа Айгөлік, сен жалпы нация туралы айтып отырсың ғой. Мен өмірімде осы нация туралы сөз 25 жыл конкретно айтқан. Есім жиналғалы бері қинап келеді. Ана қызын атып дейді, сөйлесейін десең, нацияң өзбек қой дейді. Я же не виноват, что мои родители так сделали, да? Вот. Нация туралы вообще айтпай қой. Вот именно хамос. Не твой уровень нация туралы маған айту. Вот именно айтып отырсың ғой, оны мен таңдап алған жоқ. Что вот именно? Мен мына жақта қарашы, Айгөлік, сен мен мөлдірге тигізіп айтқан жоқпын. Мен просто өз талабымды айттым, мен қайталап отырмын тағы да. Және де бұл жерде жалпы ұлт тақырыбын көтермесе кешірім сұраймын, Хамрақұл, я, өйткені біле білсеңіздер, біздің елде тек қана қазақтар тұрмайды. Және де біздің бұл бағдарламаны да тек қана Қазақстан көрмейді. Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан барлығы көреді. Сондықтан бұл жерде сен қазақсың, мен өзбекпін, бөлінейік деген нәрсеге жол мүлдем жоқ. Тағы да бірден айта кететін, сіздер мені қалай қабылдайсыздар, мен сіздерге солай ашыламын. Бір қадамға мың қадам жүремін ғой. Просто қазірден кірдім, общакалитет сағандай болды да, конкретно жан жақтан жауап, сен қабылданбайсың деп қоймын. Жарайды, сіз жасыңыз үлкен, кешірім өтінемін жаңағыдай айтып қойғаным үшін, сіздерге тиіп кеткенім үшін. Бірақ менің талабым сол, ол өзгермейді. Мүмкін болашақта өзгеру мүмкін шығар, ата анамен сөйлескеннен кейін. Бірақ сіздер қазір, сен жай сөйле, тоныңды бас, типа, сен алмаймыз деген ондай нәрсе айтпай. Яна ханым, айтып кетсеңші. Жаңа шоколад етіп дегенің негізі қатты кетті, бауырым. Жоқ, бауырым, сен түсінесің ондай теманы, дұрыс па? Кәдімгідей шоколад етіп жатқан жоқпыз ешкім, просто сұрақ қойып жатқан сұрағына сұрақ қой. Енді өтініш, Хамрақұл, сіз де біздің қатысушылармен, олар негізі жақсы, бірақ енді бір бөтен адамды көріп қалсақ, кішкене бір тістерін шығаратыны бар, бірақ тіл табысып кетерсіздер деген үміттеміз. Қатарымызға қош келдіңіз, біздің отбасы осы, жайғасыңыз өз орныңызға.